Ассалаумағалейкум. Өткен демалыс күндері Ресейдің Мәскеу қаласында кәсіпқой бокс кеші өтті. Бұл кеш аясында еліміздің белді промоутерлік компаниясы Сүлеймен Промоушенстің 3-1 былғары қолғап шеберлері өнер көрсеткен болатын. Абыройымыз артып, оның шеуде жеңіс тойын тойлады. Бірінші ретте мен жеңіл салмақта өте қарқынды келе жатқан Евгений Павлов туралы айтқым келеді. Бұл жолы тамаша техникалық шеберлігі бар қазақстандық боксшы венесуэлалық Эдисон Переспен кездесу өткізді. Қарсылас өте мықты, Перес 24 кездесуде жеңіске жеткен, 18 бәсекені нокаутпен аяқтаған, тіс қаққан қарсылас болып шықты. Ол Павловтың жарқын нокаутер екендігін білет, сондықтан бұл қос нокаутер арасында ашық айқас болды. Мұндай жағдайда әдетте тактика бірінші орынға шығады, осы ретте Павлов өзінің өте ақылды спортшы екендігін көрсетті. Ол кездесу барысында мықтылығына күмән келтіртпеді. Нәтижесінде төрешілердің бір ауыздан шешімімен 30-ға ие болды. Павлов қазірдің өзінде белді ұйымдардың рейтингтерінде қылаң беріп, алдын қатарға шыға бастады. Келесі жылы осы жігіттікі болуы тиіс. Егер оқыс оқиға болма, промоутерлері жақсы жұмыс жасайтын болса, келесі жылы бұл боксшы тұшымды белбеулердің бірін алатын болады. Сондай-ақ әуесқойға бір оралып, жолы болмай қайтқан Бек Нұрмағанбет те кәсіпқой рингке қайта оралды. Ол да сол Латын Америкасының өкілі Хосе Мигель Торреспен шыққан. Бұл сында Бекке көп жұмыс болмады. Қарсыласын бірінші раундта қыл жетіп тастады. Нәтижесінде еншісінде кезекті нокауты бар. Сонымен қатар Данила Семенов та жеңіске жетті. Ол қарсыласы Пабло Оскар Фариаспен белгіленген раундтың бәрін жүріп өтті. Оның қорытындысында төрешілер тағы да қазақстандық боксшының жеңісін бір ауыздан мойындап отыр. Осылайша Сүлеймен Промоушенс жылды жапты. Бұл өте сәтті өткен жыл болып отыр. Компанияның басты боксшысы Айдос Ербосынұлы өздеріңіз білетіндей чемпиондық белбеуге бір табан жақын тұр. Ол да келесі жылы атой салады деген үміт басым. Міне осы Айдос Ербосынұлы шетелдің журналистері өте жоғары бағалауда. Неге екенін білмеймін, елде Айдостың топ жаратынына сенетіндер аздау. Бұл пікір қалай қалыптасқаны белгісіз. Көбісін Ербосынұлының жайбасар стилі алаңдататын секілді. Канелоның қимылдарымен салыстырғанда мүмкіндігі төмен дейді. Бірақ мен олай ойламаймын. Айдос Канело белбеулерінің біріне үміткер болғанмен, бірақ мексикалықпен шықпайтын шығар. Өйткені ол жартылай ауыр салмаққа кетеді. Ал бұл аралықта Boxing News 24.com сайтының сарапшысы Дэн Эмброуздың санауынша Сауль Канело Альварес екінші орта салмақта өткізген соңғы 4 боксшысы да әлсіз дейді. Калеб Плант, Билли Джо Сондерс, Калум Смит және Рокки Филдингтер ашығын айту керек өте әлсіз. Оларды Канело өте оңай ұтып кетті. Бұл жігіттерді қазіргі үміткерлердің әрқайсысы ұсталады. Давид Бенавидес, Габриэль Росадо, Эдгар Берланга, Асламбек Игиков, Лерон Ричардс, Айдос Ербосынұлы, Давид Морелькша, Эрик Бизиньян. Осылардың қай-қайсысын жіберсеңде, чемпион болған төрттікке шамалар жететініне сенімдімін дейді автор. Өздеріңіз білетінде Айдос бір кездері Калеб Плантты жекпе-жекке шақырған болатын, Билли Джо Сондерске де сес көрсеткені бар. Бірақ біздің жорамал бойынша Ербосынұлы бірінші өз салмағындағы ең мықтылардың бірі Давид Моральмен шығу керек. Сосын Канелоны қосқанда барлық мықтыларға шақырту тастай берсе болады. Асықпаған арбамен қоян алады дейді қазақ. Ал Айдос өзінің баяу стилмен келесі жылы чемпиондық белбеуге шығып жатса, таң қалмаңыздар. Ол біздің елдің ең белді әрі негізгі проспектілерінің бірі болып қала береді. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз, бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.